Мұнарасы алыстан мен мұндалаған құлшылық үйлерінің көбеюі еліміздегі иман ахуалының жаршысындай. Мешітке бай осындай өлкелердің бірі Шу өңірі. Шу қаласының өзінде 3 мешіт болса, бүкіл аудандағы Алла үйлерінің саны 20-дан асып жығылады. Ал бүгінгі бағдарламамызға аудан орталығындағы Төле би мешітін арқау етпекпіз. Ірі аудан болып есептелінеді. Яғни бұл Шу ауданы. Және осы Шу ауданының осы Төле би мешіті аудандық орталық мешіт болып есептелінеді. Біздің аудандық мешітке 20 ауылдық округ бар. Мына сол 20 ауылдық округтің ішінен 20 мешіт біздерге қарасылы. Ал енді біздің өзіміздің осы аудандық орталық мешітке келетін болсақ, бұл орталық мешітте мен енді бас имамдық қызмет атқарам. Және менің екі найып имамымыз бар. Бір ұстазымыз бар, шәкірттерге сабақ беретін. Және де бір есепшіміз бар, басқа да мешіт қызметкерлер қызмет атқарады. Мешіт мекені. Бұл мешіт Жамбыл облысы Шу ауданының орталығында орналасқан. Аудан орталығы да мешіт те Төле би бабамыздың есімін иеленген. Орталық алаңынан орын тепкен мешіт үкіметтік ғимараттармен қатар тұр. Шу ауданының әкімдігі, аудандық салық комитеті мен пошта орталығы сияқты мекемелер Төле би мешітіне көршілес жатыр. Мына мешітіміздің дәл алдында остановка орналасқан. Сол автобустан келіп түсе салып, мешітке құлшылыққа, ғибадатқа кіріп құлшылық ғибадатын жасауға өте ыңғайлы. Мешіт деген не үшін? Мешіт сол Алла мен мұсылман баласының арасындағы, яғни байланыс. Мына сол байланысты байланыстыратын нәрсенің өзі сол маңдайымызды сәждеге қойып, Алла Тағалаға құлшылық ету. Сондықтан барша Төле би ауылының, барша осы ауылға қонақ болып келген кісілерді де мешітімізге келіп, құлшылығын, ғибадатын жасауын сұранамыз. Мешіттің іші жылы, дәрет алатын орны, барлық жағдайларының бәрі жасалынған. Мешіт тарихы. Ең әуелі мешітті қай жерге саламыз деген мәселе туындаған. Жоспар бойынша аудандық бас мешіт көрнекті орынға тұрғызылуы қажет болды. Әкімдіктен арнайы жіберілген сәулетші маман қарияларға ауыл ішінен мешіт тұрғызуға боларлық жерлерді көрсете бастады. Бәрінің назары орталық алаңдағы осы жер теліміне түсті. Мына жерде 4 үй бар еді. Жекеменшік үйлер ғой, 4 үй. Сол 4 үйді, осы 4 үйді ақшасын төлеңдер де алыңдар. Әгер керек болса квартира береміз, керек болса жер береміз. Осы 4 үйдің орнына мешіт салынатын болсын деді. Сөйтіп барып осы мешіттің салынған, осы жерге салынған себебі сол. Жер телімі белгілі болған соң, лезде құлшылық үйінің құрылыс сызбасы мақұлданып, іргетасы қаланды. Сол кездегі облыстық Қазпотребсоюздың бастығы мешіт құрылысына деп 10 миллион рубль бөлдірді. Бұл сонау 1990 жылдар еді. 90 жылдар басталып, Васип Сайтфазыл деген жігіт осы ауылда имам болып келіп, ескі мешіттен үшірде бастап, халықтың қолдауымен, халықтың көмегімен бітіріп осындай үлкен мешіт болып, үлкен жағдайға жетіп отыр. Басында бұл мешітті жамағаты қанша дегенмен енді аз еді. Кейін мынау тәуелсіздігімізді алып, дінімізді қолдап бірігіп міне осындай үлкен кәдімгі қазіргі мешіттің жамағаты үлкейіп зорайып отыр. Мешіттің қабырғасы көтерілген шақта кеңес одағы тарап, өтпелі жылдардың өкпек желі өз дегенін істеді. Алла үйіне деп бөлінген қаражат оның шатырын жабуға да жетпей қалды. Соған қарамастан ауыл тұрғындары ауланың бір жақ қапталынан ұзына бойы шағын намазхана, имамдар отыратын бөлмелер және дәретхана тұрғызып, жаратушыға деген мінәжатын тоқтатпады. Терезеге дейін көтерілді мешіт. Соның күйін енді біз қарап отырамыз ба? Осы аят деген жігіт жаңадан оқу бітіріп келген меркін медресесін. Біз жаңа хат жаздық Әбсәттар қажыға. Бізге бөтен адамның керегі жоқ. Бізге осы өзіміздің бала, осы өрдің баласы оқу бітіріп келді. Осыны бізге имам қылыңдар, имам қылыңыз деді. Сонымен бұл баланы жаңағы имам қылып бекітіп келгеннен кейін бір жұмада отырып жаңағы алқа мүшесі сайланды.
Салқам үшесін ішіне жаңа бізде кірдік. Сонан кейін жаңағы мына үй енді өз бір ескі болатын. Бұл үйде қай уақытқа дейін отырамыз? Ана медресені бітірейген болмағанда, мына мешітке біздің шамамыз келмес. Халыққа шылайық. Халыққа шығып ақша жинайық, ана медресені бітіріп сол жаққа көшейік. Деп жаңағы көше-көшеге жаңағы 10 алқам мүшесі көше-көшеге бөлініп, ауыл-ауылға бөлініп, ақша жинап мына медресені сала бастадық. 96 жылы біз мешіт ашылды. Мешіт ашылғанда ол ең бірінші осы мына ұзын медресемізді бітірдік. Кейін 97 жылы үлкен мешітімізді бітіріп, оған кіріп 5 уақыт намазды оқуды Аллах Тағала бізге нәсіп етті. Міне содан бері қаратай біраз қызметтер жасалды. Уағыз насихаттар айтылудың жемісі десек болады. Сол жылдарлары бір жазда 200-ге тарта шәкірт балалар оқытып, енді сол шәкірттердің алды қазір имам болып отқандары бар, Аллаға шүкір. Мешіт сәулеті. Төлеби мешітінің ауласы шамамен 1 гектар жерді алып жатыр. Мешіттің көші жақ бетіне шыршалар отырғызылған, ал сол жақ шетінде кеңістікте алма бағы бар. Қабырғасы ақ кірпішпен өрілген Алла үйі қос мұнаралы құрылыс түрлеріне жатады. Қаңылтырмен қапталған шатырының орта тұсына көмкерілген күмбезі көшенің басынан мен мұндалап көрінеді. Және де мына мешітіміздің алдындағы мына медресенің бойымен 50 метр бойынша жүзім талы бар. Мына ол жүзімді иншалла біздің мына шәкірттеріміз осы түйін салғаннан бастап сол жүзімге қарық болады. Және де мешіттің алдында 300-ден аса түп раушан гүлдерімен безендірілген шырша гүлдері, туя гүлдері дейміз. Осындай бір өте мешітке көрік беретін нәрсе, қазақ атамыз айтады ғой, адамның көркі шүпірік деп. Сол сияқты бұл мешітіміздің көркі де сол айналасының көкпенбек болуы. Құда қаласа, мына раушан гүлдеріміз қып-қызыл гүл болып тұрған кезде, ана шыршаларымыз жап жасыл болып тұрғанда, алмалар гүлдеп, кейін түйін салып ол дәу-дәу алма болып тұрған кезде өте бір көрік. Ауылымыздың үлкен ақсақалдары болсын, жасы болсын, жаздың күні осы мешітіміздің алдына келіп, көріп, соны қызықтап, бір үлкен бір демалып қайтады. Мешіттің іші кең, еденіне жаңа кілем төселген. Екі қабаттан тұратын мешітте бір мезетте мыңға тарта кісі құлшылық қыла алады. Михрабты айналдыра Құран аяты жазылған. Сондай-ақ мешіттің қабырғалары әр түрлі қазақи оюлармен өрнектелген. Біздің ауданымыздың имамы Аяттыбысылы өзінің қызметінде, өзінің еңбегінде әрқашан халықты тек қана бірлікке уағыздап қоймай, ауызбіршілікке бәріне шақырып, осындай бір жақсы жолды насихаттап келе жатыр. Мынау дін өкілдерінің біздің қоғамда алатын орны бөлек. Мына мешіттің имамдары, дін өкілдері әрбір жұма уағыздарында халыққа сондай қанат беріп, сондай біздің рухымызды көтеріп, сондай бір жақсы уағыздар айтып отырады. Аудан басшысы бұл Алмаханов Аят. Бұл мұнда 20 жылдан аса имам қызметін атқарған, бүкіл халықтың разылығын алды, халықтың және бүкіл елдің разылығын алды десе де болады. Өйткені Тараз қаласына 2 жылдай жұмыс істеп атқан уақытында халық шақыртып алды қайта. Алла разы болсын. Көп деген бұл халыққа, тек қана халық емес, бүкіл ауыл имамдарына көп деген тура имам мәселесіндегі тәрбиелеу, оқыту, білім беру мәселесінде көп деген жәрдем тигізді. Оның дәлелі алдарыңызда отырған менмін. Екі ауылға имамдық қызмет атқардым, үшінші шірге найып болып келіп отырмын иншалла. Сондықтан имам мәселесінде білгіңіз келсе, аудан имамы осындай кісі, 8 баланың әкесі. Алла разылығы үшін ешкімді жетпеуге тырысады, әрекеттері, амалдары өте дұрыс. Мешіт жамағаты. Төлеби мешітін
жамағаты жарасқан үлгілі мешіт десек болады. Ұйымшылдығы сол, тоқтап қалған мешіт құрылысын қиын қыстау заманда көптеп көмектеп бүкіл ауыл боп тұрғызған. Қазіргі таңда құлшылық етушілердің қарасы мол. Жұма күндері мешіт ішінде бос орын қалмайды. Бес уақыт намазына және жұма күндері жиналған тұрғындарға әр аймақтан арнайы келген уағызшылар діни насихат айтады. Омар радиаллаху анху сахаба былай дейді. Біз бір күні пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның жанында отырған едік. Кенеттен бір кісі пайда бола кетті. Үстіндегі киімі әппақ, үстінен сапардың ізі, жолаушылықтың ізі неғылмайды дейді, білінбейді. Және біздің арамызда оны ешкім танымайды. Сөйтіп пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның алдына дізесіне тигізіп кеп отырды. Сөйтіп айтты: «Я расул, ей Мухаммед», деп айтты. «Сен маған исламның не екендігін айтшы», деп айтты. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам: «Ислам дегенің Алладан өзге құлшылық етуге лайық ешбір тәңірдің жоқтығына куәлік етесің. Мухаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның Алланың елшісі екендігіне куәлік етесің. Бес уақыт намаз оқисың, ораза ұстайсың, зекетіңді бересің және шамаң жетсе қажылыққа барасың», деп айтты. Төле би мешітінің жамағаты жыл өткен сайын жасарып келеді. Бұл мешіттің ұстанып отырған бағытының тура екендігін көрсетсе керек. Жұмаға жиналған ауыл тұрғындары бір имамға ұйып, бір мәзхаппен сап құрап намаз оқыды. Сәждеге бас қойған маңдайлар көп ұлтты ағайынның бірлігі мен ынтымағын, өзара достығы мен татулығын арттыра түскендей әсер қалдырды. Осы мешіттің бір ерекшелігі, алдында айтқандай, жамағаттың ұйымшылдығы. Мысалы айтқан кете, бір жағдайы төмен отбасылар болған болса, мынау сол имамдардың, ұстаздардың ұйытқы болуымен біздің жамағатымыз демде ат салысып кірісіп кетеді. Басында осымнан да үлкен мешітке оны адамды қалай сыйдырамыз, бұған қалай жамағатты жинаймыз деген бір ойлар болып еді. Бірақ Аллаға шүкір, кейіннен осы насихаттың арқасында жамағатымыз көбейіп, мешітіміздің ішіне сыймай, мына мешіттің ішіне екінші қабатты жасауға тура келді. Сол бір екі шәкіртіміз бар, сол Астана қаласындағы Сабында деген жерде оқиды. Ол жігіттерімізде екі пара, үш пара жаттап кетті. Кейбір сол жігіттеріміздің, балдарымыздың арасында ілгері былай жақсы деңгейде көрсете білетін шәкірттер бар. Күніне бір парақ, екі парақ жаттап алатындар да барды. Аллаға шүкір, халық жақсы жұма намазға жақсы жиналады, әйелдер де жиналады. Жастар әсіресе, қазір жастардың ниеті жақсы. Осы қазір өмір келешегіміз жастардікі деп атыр ғой Алладан. Міне сол жастар қазір ерлер жағынан да, әйелдер жағынан да жұма намазға жақсы келіп тұрады. Ораза айттарда да жақсы келеді. Былтырғы жылы, 2016 жылы ораза айтты, осы мешітте күніге ауызашар берді. Бұл Шу ауданында бірінші рет осындай ауызашар 30 күн оразаны осы мешітте, осы жамағатқа. Өзімізде екінші күні бала шағамыз бен, өзіміз екінші күні ауыз аштырдық. Облыс орталығынан 200 шақырым шалғай жатқан Төле би мешіті атқарып отырған жұмыстарының бір парасы міне осындай. Ауданға қарасты 20 елді мекендегі әрбір мешіттің діни ахуалын қадағалап отыру оңай шаруа емес. Көп жағдайда біз дін мамандарының қадірін түсінбей жатамыз. Жағдайына кірмей тұрып сын тағатындай кездеріміз бар. Алайда дін мен дәстүр сабақтастығын Бұхара халыққа түсінікті тілмен жеткізіп жүрген әрбір имамның еңбегі ұшан теңіз. Алла бәрімізді жүрегі мешіттерге байланған тақуа жандардың қатарынан етсін деп тілейміз.